алдағы келе жатқан Астана экономикалық форумының өзінің концепциясын өзгертуі және атауындағы не ғаламдық, жаһандық басты зауал не сауаптарға жауап іздеу бұл форумның Қазақстан үшін алатын орны, алатын маңызды жоғары. Өйткені біз өзіміз қазір Қазақстанның үшінші жаңғыруы, рухани жаңғыру деп өзіміздің алдымызға мақсат қоя білдік. Қазіргі уақытта жауаптан гөрі дұрыс сұрақ қою маңызды болып тұр. Сондықтан да ол сұрақтарды осы форумның аясында қойып, түрлі әлемдегі топ жарған саясаттағы, экономикадағы тіпті көріпкел деп атанған тұлғалардың пікірін пікір алмасып, пікір таластырып осы Қазақстандағы әрбір бағыттағы біздің алға қойған жауаптарын есте білетін де болып, осының барлығын өзімізге жинақтап әрде іске асыруда өзіміздің стратегиялық мазмұнда қойған мақсаттарды іске асыруда алатын орны өте жоғары. Бұнда ең бастысы ести білу. Осы өзіміздің айтылған тұлғалардың Пан Ги Мун болсын, Стив Возняк деп жатырмыз, басқа да тұлғаларды көруде. Және әсіресе мына Астана қаласының 20 жылдығының қарсаңында осы ақылды қалалар концептісін дамытуға байланысты түрлі сарапшылардың жинақталуы және әрқайсының пікірлерімен алмасуы осыған сай келеді.